Неге біз қорылдаймыз? Мен қорылдамаймын, мен ән айтамын. Жақсы, енді түсіндіруге рұқсат ет. Қорыл бұл ұйқы кезінде пайда болатын қатты дыбыс. О, шынымен бе? Мен қорылды пианиноның әдемі әуені деп ойлайтынмын. Өтінем, тыңда. Бұл құбылыс біздің тыныс алу жолымыздағы кедергіге байланысты болады. Біз демалған кезде ауа мұрын немесе ауыз арқылы тамақтан өтіп өкпеге түседі.